Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін біз бірінші сыныпқа арналған түлкі туралы диктант жазамыз. Барлығы мәтінде 18 сөз. Алдымен мен мәтінді әдеттегідей оқып шығамын, ал сендер мұқият тыңдаңыздар. Содан соң диктантымызды жазамыз. Каналға лайк басып, пікірлеріңізді жазғандарыңызға және де тіркелгендеріңізге көп рахмет. Түлкі сұлу аң, ол таулы жерде жүреді. Түлкі қызыл түсті болады, оның терісі бағалы. Менің ойыншық түлкім бар. Ал енді достар, мәтінмен таныс болдық, енді диктантымызды жазамыз. Диктантымызды жазғанда, достар, мен бірінші сөйлемдерді оқимын. Содан соң жазамыз дегенде жазып бастаймыз. Мен сөздерді буындап оқып отырамын. Ал сіздер мұқият тыңдап, қатесіз жазыңыздар. Бірінші сөйлем. Түлкі сұлу аң. Жазамыз. Түлкі сызықша қоямыз. Жазамыз. Солу аң. Сөйлемді тексереміз. Түлкі сызықша солу аң. Келесі сөйлем. Ол таулы жерде жүреді. Жазамыз. Ол таулы жерде жүреді. Сөйлемді тексереміз. Ол таулы жерде жүреді. Келесі сөйлем. Түлкі қызыл түсті болады. Жазамыз. Түлкі қызыл түсті болады. Сөйлемді тексереміз. Түлкі қызыл түсті болады. Келесі сөйлем. Оның терісі бағалы. Жазамыз. Оның терісі
терісі бағалы. Бағалы. Жазамыз. Менің ойыншық түлкім бар. Сөйлемді тексереміз. Менің ойыншық түлкім бар. Осымен достар, диктантымызды жазып аяқтадық. Енді мен мәтінді қайталап оқимын, ал сендер тексеріңіздер, қалып қойған әріптер болмасын. Түлкі сызықша сұлу аң. Келесі сөйлем. Ол таулы жерде жүреді. Келесі сөйлем. Түлкі қызыл түсті болады. Оның терісі бағалы. Менің ойыншық түлкім бар. Ал енді достар, экранға мәтіннің толық нұсқасы шығады. Өз-өздеріңізді тексеріп алыңыздар.